Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгін бізде сабақтың тақырыбы анасын сағынған бала. Сабақтың мақсаты әдеби шығарманың тақырыбы мен идеясын анықтау. Бірінші тапсырма. Сұрақтарды жауаптармен сәйкестендір. Сұрақтар және жауаптар. Сіздерге берілген сұрақтарды жауаптармен сәйкестендірулеріңіз қажет. Бірінші сұрақ. Исмағамбет ауылға қанша жылдан кейін келді? Есік алдындағы жүзім арасында ойнап жүрген баланың есімі кім? Жасы қаншада? Ол неге мама деп ән салды? Баланың әнінен қандай сыр аңғарылады? Неліктен бала анасын сағынады? Анасын сағынғанын қандай оқиғалардан байқадыңдар? Яғни жауаптарды сәйкестендіріп жазасыздар. Екінші тапсырма. Сұраққа жауап беріп, тұр көзді толтыр. Білу. Тынымбай Нұрмағамбетов кім? Сол жайлы жазасыз. Түсіну. Әңгіме неліктен анасын сағынған бала деп аталған. Соны жазасыз. Қолдану. Сен анаңды сағынасың ба? Сағынуға қандай себеп болады? Яғни бұл жерде мысалға анаңыз қонаққа кеткен жағдайда, бір алысқа кетіп қалған жағдайда сіз анаңызды сағынасыз ба? Қалай сағынасыз? Талдау. Тынымбай Нұрмағамбетов анасын сағынған бала әңгімесінде қандай тақырыпты көтерді? Тақырып арқылы қандай ой айтқысы келді? Жинақтау. Біздің қоғамда Сержан секілді анасын сағынған балалар кездесе ме? Яғни кездессе соны жазасыздар. Бағалау. 4 жасар Сержанның анасына деген сағынышы, өз көзқарастарын қандай? Анасы дұрыс істеді ме? Өз ойыңды білдір. Яғни анасы Сержанды ауылға қалдырып, қалаға кетіп қалды. Ол іс-әрекеті дұрыс па, әлде бұрыс па? Соны жазасыздар. Кері байланыс. 2 жұлдыз 1 тілек. Бір ұсыныс айтасыздар, бір тілектеріңізді айтасыздар, және осы сабаққа, достарыңызға деген бір ізгі ұсыныстарыңызды айтасыз.